Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисінде, құдси хадисінде айтқандай, мені қолым қалай қабылдаса, қандай екен деп ойласа, мен сондаймын деп. Алла өте мейірімді. Сол себептен күнәмізден тәубе етуге және де үмітімізді үзбеуге шақырамыз баршамызды, және тақуалықты ту етуге баршамыз шақырамыз. Соны ұстануға баршамызға нәсіп етсін Алла. Жалпы ислам діні амандық пен бейбітшілік діні. Ислам деген әссалам деген етістен шығатын білесіздер. Яғни соны ұстанушы, ислам дінін ұстанушы адамды мұсылман дейді. Яғни татулықты, бейбітшілікті алып келетін, одан сөзінен, қолынан, іс-әрекетінен ешқандай зиян көрмейтін, қауіп көрмейтін адамды мұсылман деп айтады. Өйткені исламның өзі амандық пен бейбітшілік діні. Бұл жайында Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламда Құранда Аллах Тағала айтады, Әнбия сүресінде: "Уама арсалнака илля рахматан лил аламин." Біз сені күллі әлемге тек мейірім ретінде ғана жібердік. Мұсылман адам барынша мейірімді, барынша қауіпсіз болу керек. Құранда: "Инна акрамакум индаллахи атқакум инналлаха алимун хабир." Расында Алланың құзырында ең ардақтыларың, ең тақуаларың. Шүбәсіз Алла барлық нәрсені толық білуші, бәрінен хабардар деген. Хужра сүресінің 13-ші аятында. Ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, өзінің хадисінде былай дейді: "Уа адамдар, сендердің Раббыларың біреу. Ешбір араб еместен, араб емес араптан, ақтың қарадан, қараның ақтан, діндарлығынан басқа ешқандай артықшылығы жоқ" деген. Күмәнсіз Алланың алдында ең мәртебелілерің діндар болғандарың деп айтады. Халықта бірлік болмай тірлік болмас, бірліктің түбі береке деген ұстанымды ұстап, бірлік елдің ұлт болып үйісіп отырудың басты кепілі санаған. Ел болғаннан кейін қаншама ұлттар бар, қаншама ұлыстар бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның осы тұста бір хадисі еске түсіп отыр: кім өзінің шыққан тегімен мақтанғысы келсе, барлығымыздың тегіміз Адам алейхиссалам деген. Ал Адам алейхиссаламның тегі топырақ деген. Соның өзінің тегіне қарасын деген. Яғни кім болайық, қандай ұлтта болайық, барлығымыздың тақуалығымыз болмаса, иманымыз болмаса, Алладан қорқу болмаса, Құдайдан қорықпағаннан қорық деген сөз осыдан шықса керек. Сіздің ұлтыңыздың, сіздің тегіңізге ешқандай қатысы болмай қалады деген, құрметті ағалар. Себебі Ибраһим алейхиссаламның өзінің әкесі тегі кім болған? Кәпірлерден болған, бұт жасаушы болған. Егер оны текке қарайтын болсақ, Адам алейхиссалам тәрбиеге қарайтын болсақ, Адам алейхиссалам екі ұлына бірдей тәрбие берді. Бірақ біреуі мұсылман, біреуі кәпір болып шықты, құрметті ағалар. Көркем мәміле әр адамның жүрегіне жол табады. Ал жүректер тоғысса, қоғам тұтастығы нығаяды. Өйткені ислам көркем мәміледен тұрады. Адамның бұл дүниедегі бағасы оның иманымен және мәмілесімен өлшенеді. Иман жүрекке орнықса, ол адамның сөзінен де, ісінен де көрініс табады. Сол иманның жемісі көркем мәміле. Ал көркем мәміле қоғамдағы татулық пен бейбіт өмірдің бастауы. Аллах Тағала Құранда: "Уәлә тастауил хасанат уәлә саййиа. Идфа биллати хия ахсан, фа идаллази байнака ва байнаху адауатун каннаху валиюн хамим." Жақсылық пен жамандық бірдей болмайды. Әсте болмайды. Сен жамандықтың қарымын жақсылықпен қайтар. Сонда өзіңе қаш дұшпан болған адамның жан досыңа айналғанын көресің деген. Бір кісі: "Ит мені қапты деп, мен оны қапсам, адамдығым қайда қалды" деген сөзі айтылған екен. Адамдық көркем мінезден арылмауымыз керек. Заңда өмір сүріп жатырмыз ба? Заң аясында біз өзіміздің құқығымызды біліп, өзгенің құқығын таптамауымыз керек. Барлығымен көркем мәміле жасауымыз керек. Көркем мәміле діннің шырағы, қоғамның шам шырағы. Ол адамның иманын көріктендіріп, басқалармен татулықта өмір сүруіне жол ашады. Тек көркем мәміле иелері ғана үлкен құрметке, шынайы сүйіспеншілікке ие болады. Қоғамда осындай адамдар көбейсе, ел ішінде татулық пен бейбітшілік орнайды.
Сізге бір адам дөрекілік танытса, сіз де ол кісіге дөрекілік танытатын болсаңыз, арада не орнайды? Сүйіспеншілік, мейірім сондай орнай ма? Жоқ. Керісінше жек көрушілік, бір-біріне деген қастық сондай орнайды. Ал жақсылыққа жақсылық әркімнің ісі. Сізге жақсылық жасады бір кісі, сіз де оған жақсылық жасадыңыз. Жамандыққа жақсылық әр ердің ісі. Бұнда шатастыра алмау керек. Бірақ Алланың байлығы, Алланың билігі мәңгілік. Не жасасақ та, Алла үшін жасасақ. Көркем мәміледе сіз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол үшін айтқан, біреуге жымиып қарағаныңыздың өзі не? Садақа. Ақшаңызды салып, анандай сарып етіп қиналмаңыз. Көркем мәміледе біреуге жымиып қараңызшы, оның өзі садақа екен. Себебі сізге жымиып тұрған адамға сіз барып дөрекілік көрсетпейсіз ғой. Қаншама ашуланып келсеңіз де жымиып тұрған адамға не істейсіз? Сіз бірден кері шегініп қаласыз. Адам табиғат солай. Сол себептен кез келген істе жақсылық көре білуіміз керек екен. Себебі бал ара тек қана жақсы гүлдерді ғана көреді. Шыбын тек қана жаман нәрсені ғана көреді. Біз қандай күйдеміз? Соған өзіміз есеп беруіміз керек екен, мұсылман ретінде. Төртінші, өзгелермен тату болу. Алла Тағаланың адам баласына берген асыл қасиеттерінің бірі татулық. Өзгелермен тату болу адамдар арасын жақсартады, біріктіреді. Мына әлемнің пәни екендігін сезіндіреді. Адамдар бір-біріне кешірім жасап, тату болу арқылы біз бітпес даудың түйінін шешіп, ата жауды адал досқа айналдырады. Мысалы, өзгелерге кешірімді болу, кешіріммен қарау мейірімділікке, татулыққа жол ашады. Ал кешірім сұрамау мен кешірмеу адам өмірінің түпсіз тұңғиыққа тірейтін жағымсыз қасиет. Сол үшін қазақ халқы айтқан, кешіре білу қасиет деген, кешіре алмау қасірет деген.